Құлағына ап-айқын гүріл келді. Сонау алыстан шығады. Дәл мынау өзі келе жатқан, қос айыр қасқа жоласып жатқан қара жолдардың ар жағынан шығады. Мұнда жеткенше әлі біраз бар. Бұл оған дейін Жидеағашқа бара тұрады. Бір шоқ жиде, бұл жай ғана повесть емес. Бұл уақыт пен өмір, сағыныш пен шынам, тыныштық пен дауыл жайлы ішкі сыр. Күдерінің көзқарасы арқылы біз қартайған адамның жан әлеміне үңілеміз. Айналасында үнсіз дала, жүрегінде мұң сұрақ.